Tarihtan mәлім. Ат чабысы, лақ ойыны белесулерінде шабандоздың күш-жігері, ар-намысы сынақтан өткен. Олар өз аймағының, өз ауылының абырайы үшін ат чапқан. Бұнда хақиқи мәртлік, сабырлылық әр тәрбиелеме есеп қалынған. Бүгін міне осы қадриятлар жасар арасында өз көрінісін тауып отырғандығы оған да қуанышлы. Командалық лақ ойынына республикамыздың барлық районларынан жастар командалары мұрат етілді. Этибарлы тәрепі төрешілер құрамы тәрепінен 14 команда тізімге алынды. Дәстлеп республикамызда бірінші мәртебе өткеріліп отырған жастар арасындағы лақ ойынының салтанатлы ашылуы болды. Онда сөзге шыққандар соңғы жылдары мемлекетімізде жастар саясаты һәм оларға жаратылып отырған кең имканиятлар хақында айтып өтіп, Бәлші командаларға үміттер тіледі. Өзім 15 жасымнан бері ат шауға қызығамын. Азыр 21 жастамын. 6 жылдан бері ат шауамын өзім. Сол елімізде әр түрлі байрамлар болады. Сұлардан сыйлы-сыйлы орларды алып, мына қаражек елатын үлкен бір бәлендіге көтеріп отырмыз. Бүгінгі міне өткелген байрамда командалық ойында жақсы таярланғанбыз. Сол командамыз менен Құда қалесе бүгін сыйлы-сыйлы орларды аламыз. Бірінші орында аламыз Құда қалесе. Bundan son 2 aylağa at çabar oyunu ötkeldi. Onda jas şabandozlar özlerinin bar küşün, atlı baskaru kabiletini korsetti. Bas bayraqqa danqı duyum jurtka jayılgan Karaözekli Seyiz Şalabay Nuriyev'tin aklığı Rüstem Şalabayev iye boldı. Jeñimpazlarga arnaulı savgılar tapsırıldı. Jasım 8'de 1-ci klasımdan bastap at çabamın. Bugün 2 aylağa şağıp 1-ci ornımda iyeledim. Ataman kısağa menem Şabandoz bulam. Bundan son Bärşiye komandalar ılaq oyunun baslau ışın jinaldı. Töreşler tarafından oyun kağıdaları jene bir mertebe tüsündürüp ötildi. Solay etip, Karaözek hem Taqtagöpür komandaları baslap bergen oyunlar kızgın davam etti. Tarihtan mälim bul oyun köşege köşe, kavimge kavim yakı bolmasa, aulga aul bolıp belesken. Ilaq oyunu Orta Aziya halklarının tarihi globallık millim oyunlarının bir türü. Tekardan jeñis hem zürat bayramı, toy hem seyirler münasebetimen ötkelgen. Al bugün bolsa jaslar forma haptelge şeñberinde dastlepki ret ötkelmekte. Мен Қарызөк районының шеткі аймағында командалық ылақ ойыны спорт жарысы өткеріліп жатыр. Қоңсы районларымыздан 16-ға жақын командалар қатынасып, жастарымыз 200-ден астам жастарымыз осы жарысқа қатынасып жатырды. Мен ойлаймын, биылғы жыл жұмағына бағышланған бұл жастар форумы бұл жастарымыздың кеулінде, жүрегінде бір қандай да бір өзгеше сезімді оятады. Һәм бұл ылажыларды өткеру арқылы біз кейінгі жылы Қайсы жасамен қандай ылажыларды өткізуіміз керек? Яғни форумда өзінің бастама ұсынысларын бізді тыңдаған қалды. Кейінгі жылдар дауамында біз соны ылажылар режимімізге қосамыз. Яғни әр бір жастың әр қандай пікір ұсынысы біздерге жүде ахметлі болып есептеледі. Себебі құрметті жұрт басшымыздың міне жастар мәселесінің жаңа системасын енгізу бойынша әр бір махалледе жастар істері агенттігі уәкілі жаңа штаттар енгізіліп отырды. Бұл турдан тулы вертикал система болып есептеледі. Һәм біз енді махалледегі әр бір жастың қандай машқаласы бар, қандай ұсыныс пікірлері бар, біз махалледегі уәкілдеріміз арқылы турдан туры біз өзіміздің ертеңгі, яғни кейінгі жылдың іс режимін белгілеп, жастар арасында осы ватанпарварлық, милли идеологияны сіңдіру, сондай-ақ оларды ілімге, білімге, информационный технология сондай міне ұмытылып бара жатқан милли ойларымызға қамту болып есапланады. Соның үшін мен ойлаймын, бұл форум елде бір жоғары кейіпиятта өтеді. Бәрі Қарақалпақ жастарын, бүткіл Өзбекстан жастарын сол форумда белсене қатынасуға шақырып қаламын. Бұл ойындар көпшіліктің бақыты, әуметі үшін күресуге, бірлікте, ауызбіршілікте болуға үйретеді. Хадал ойнау, хадаллық пенен женіске ерісу үшін бар күші менен ойынға кіріскен. Өткерілген белесулерге жас мүлі гвардияшылардан да командалар қатынасып, мүнәсіп әрекет етпекте. Осы жарыс спортларында Қараөзек районы мүлі гвардиясынан екі команда қатынасып отырды. Әзірде мүлі командаларымыз нәтижелер жаман емес, мүлі екі командамыз жеңімпаз болды. Мүлі жас спортшыларға алдағы ат спорт жарыстарында үміттер тілейміз. Бұндай жарыстардың өткелу әлбетте жәрмесіпеген мына бос жүрген жастардың келешекте бәйтілген тәмелі олардың ат спортына болған қызығушылығын рауажландыруда өзінің үлесін қосады деп ойлаймыз. Қызғын белесу, кескін қарама-қарсылықтар менен өткен ойын жұмағында бірінші орынды Қараөзек районы ішкі істер бөлімі командасы, екінші орынды Қараөзек ауыл пұқаралар жиыны командасы, үшінші орынды Өзбекстан Милли гвардиясы Қараөзек районы қорғау бөлімі командасы жеңіп алды. Сондай-ақ ылақ ойыны аламан түрінде де өткелді. Бәрше жеңімпаздар шөкемдестірушілер тарапынан қымбат бағалы сауғалар менен сыйлықтанды. Солай етіп командалық ылақ ойыны жеңімпазы болған команда Бұхара уәлаятында болып өтетін Өзбекстан республикалық басқышына жолдама алды.